Мен қазір Кенжебай өтті, қаншам нені көрді. Осы Кенжебай сияқты, көтіребесім, Кенжебай сияқты көп қой қазір. Қаншам еркектер жүр, еркектердің бір әдеті ішіне тығылып жүреді, айтпайды. Мен өзімнен білемін да. Көп нәрсені, мысалы осы бұмба отқан жағдайдың көп нәрсемен айтқым келмейді, айтпаймын. Бірақ енді соны біреу түртсе, маған шабыт келеді, оны неғып саламын. Бүгін шығасың, мына жер дұрыс, мына жер бұрыс деп. Сондықтан бұл жерде сендер қазір бір-бірін танисыңдар. Сен ана сұрақ қойсаң, көрінбей-ақ қой, сен кім екеніңді кім біледі? Сен сұрақ қойсаң, Кенжебай айтар. Мына кісі білсін, өткені ертең алдынан шығады. Содан кейін алады да, ертең не алады да, Кенжебаймен бұдан үлгі алады, қаншама еркектер бар. А, мына жерде мынандай болған екен ғой деп. Я сөйтіп сол ана оқпанда жүргендер бар. Қазір осыны ақылдың негізі оқпанға байлап қойған да. Байлап қойған. Мысалы Кенжебай сияқтыларды талайын байлап қойған. Кеше Қарасай бабаға барып келген кісі жігіт қой. Өзі айтты ғой, күмәнданып жүр. Шу кетті содан қорқып. Енді кеше ағам көріпті, мен жұмыстамын ғой. Біздің жақта тұр тоже. Келдім да операцияға жатты деп айтады. Асқазан. Енді қара, ол асқазан деген, асқазан ауру дегеннің осының бәрі біз қазір асқазан ауырмайтын адам жоқ. Мынау бір жағынан мына арамастан болып жатыр, әйелдердің несінен болып жатыр. Қазір қарасаң, дүкендерге барсаң, бұрынғы кеңес үкіметінде жақсы еді ғой, анау жең жауып тұрады. Мен өзім заводта механик болып істедім, сонда мынау милиция дейді, бұл анау тромбальцев нелер ғой, нелер, құралдар станок. Олар кішкентай бүйтіп жауып кететін, сөйтіп талайынына жеңі түймесін ағытып жіберіп, қолын кесіп алғандар болды, қолын жоғалды. Соған біз енді не қылатынбыз, таңертең бірден анау не қыламыз, мынау қауіпсіздік сақтауды ана жеңдердің бәрі тексеріп, әйелді ұмытшақ сөз жіберетін тұғын. Әйтпесе анау айнап тұрған нәрсе ол алып кетеді. Сол кездің өзінде жеңді ашпай тұтын тұғын. Мана қарашы, соны тазалық болды ғой. Ұн шығаратын зауытта кәдімгі осындай толық киіммен жүретін тұғын. Мен Алматыда ұн шығатын көзіммен көрген жағдайды ғой, ешқашан да жалаңаш жүргізбейтін тұғын. Сонда сол кезінде орыстың кезінде сен анау ол тамақ дайындап жатқан жоқ, сен тамақтың ішінде жүрсің дейтін да. Сен тамақтың ішінде не қылмаңдар, шаштарың жауып жүріңдер, сондай болатын тұғын. Енді қазір қарасаң анау дүкеннің өзінде қарап тұрсаң, Артемға барышы анау тұрған, қанау тұрған бәрі иіс тартып алады ғой, қолтығына дейін ашып қолтығының иісін, бүкіл еркегінің ұрығын бәрін анаға жиіркеніп тұрасың, амал жоқ аласың. Оны көбінесе енді бұның менің мысалы сендерге қарағанда ұтатыным не, анау қолында білезік бар, әйел бар. Ол ана білез, әйелдікін әйел тез жояды да, білезік бар. Ал ұстаған кезде ананың бәрі жойып кетеді. Жуады, не қылады. Біз еркек оны жоя алмай қаламыз. Өйткені ол қарама қарсы нәрсе, ол бізге жабысады. Көрдіңіз ба? Біз қолымыз әртүрлі нәрсені ұстаймыз ғой. Көрдің ба? Әйелдің тамақ қандай, білезікпен тамақ берген өзінде сол жағынан мен ұтып отырмын. А егер де мен соны қаншама таза болайын, сөйтіп мен өзім ұстап алмайын деп ананы кіргізіп аламын. Сондықтан мына әйелді соны қалай неған мәссәуі аламыз, жердің астында жүріп айына бір ақ рет тамақтанғанда, екі айда бір ақ рет тамақтанған екен. Сонда екі айда бір, неге еді? Болатын еді күнде тамақтануға, екі айда бір ақ. Осының өзі тамақтың өзі қазір осындай болады. Қазіргі осы асқазан ауру деген бірінші мынау осы тамақтан болады, екіншіден тілден болады. Сол асқазан ауырып жарасы болғандардың сөзін қарасаң, я боқтап сөйлейтін болады, я жаңа общым, уже деген сөздерді қосып сөйлейтін болады, я болмаса мүлде қазақшаны дұрыс білмейтіндер. Осының бәрі асқазан ауырады ғой. Бауырдағы несі қуат кетеді. Бұны қазір осылай түсіндіріп жатқан жоқ, денсаушылық арқылы. Ана сен орысша сөйлесең кереметсің не дегенді айтып жатыр да, бірақ ол ана тіл деген қазір сол балдардың өзін біз мына үш тілді оқытып ағылшыншаны үйретіп, біз ана тілді қуатын жетілдірмей, біз ана балдардың бәрі ертең бауыр ауырады, не қылады, мүгедекке айналады. Бірақ оны деп жатқан жоқ, өйткені оған қорықпайтын себебі, өйткені дәрі бар, тәнді емдейтін бүкіл нәрсе бар, бауырды ауыстырып береді, ертең мүмкін қолдан бауыр жасайтын шығар, жүректі жасап жатыр ғой, бауыр дегенде тұрады. Қолдан соны темірден салып береді, адам кәдімгі қыл темірге айналады. Тек қана ішіп жейтін ана белгілі бір білімменен прагм соған келеді. Адамдық жойылу әбестің несі. Мына өркениет деген білімнің өзі біздің елбасымыздың, мен қалай да сендерді осы үш тілмен қыламын деп жатқанда, қазақтың адамдығын жойып тұр да ар жағында. Адамдығын жойып. Абай атамыз айтқан ғой, баланы көп оқытпа деген да, түркше білсін деген, керек несін білсін деген, ана көп оқытуға болмайды деген де, кәсіп үйренсін деген. А біз не істейміз қазір? Қалай да институтқа оқу керек, қалай да не болу керек, ағылшын тілін білу керек, орыс тілін білу керек, сонда ол не болса дейді, ал енді ақылды
ағылдан көрсеттім ғой, адамда өзі сыйымдылық болады. Неге ағыл өсті не қылды да, бірақ оны осындай неге келген кезде Алла Тағалама нұрды берген кезде оның салатын ыдысы дұрыс болмады, өйткені орысша оқыған, орысша институт бітірген, сөйтсе ағыл орыс тілін ана неғаннан кейін ана мөрді берген орыс тілін ұмытып қалған да, солай да сөйлей алмаймын дейді орысшаны. Қарасаң сөзінде орысша не жоқ та, бүкіл орыстардың ақпаратты алып тастаған, орнына ананы берген. Ертең бәрімізде сондай болады, аналар ағылшын қанша үйрете бер, сен ана тілдің ана қуат қасиет келген кезде ананы алып тастау керек болады да. Мен өзімнен өзім алып тастадым, орысшаның бәрін алып тастадым да, ақырында орысшаны ұмытып қалдым мен. Бір орыс кісі деп тұрамын да, түсіндіремін, қолыммен кәдімгі терлеп тепшіп әйтеуір бірдеме сүремін. Бұрында кәдімгі бір жүйем арасында орыстың үш әріпін қойып тұрып зуылдататын едім, оның бәрі қалды, соның бәрі сонымен. Енді алып сұрай беріңдер. Қатты көңіл бөлінген жоқ та, негізі шынымен ағылаға жаңағы толық тақуы келген жүріп өлген, ол кісі қорған болу кірген, қорғанның бәрін әсіреті болды да әйел арқылы. Ол кісі сонан кейін бәрі ақ қолардың қолынан жаңағы ондай сойыды, тырнақтары бар, маникюрі бар, білезігі жоқ, қолардың қолынан тамақ ішті ғой, қанша деген ішке арамды жинады ол кісі. Сол кездің өзінде неше түрлі жобалар алынғанның өзінде аян түспейін көбісін жетекке алды ғой, аулаған жанында жүргендер сондай бір мықты тағдырмен келген адамдарды жанына топтастырып, аян алғанымен қаншама жаңағы бата арқылы да ақпарат алғанмен оны ешкім алуға айналдырған жоқ. Шын айтқанда мен өзім жаңағы қоңыраулы атаның басына барған кезде сол аянмен қоңыраулы атаның суына түсу керек болды да, қыс болып қалғанда қарашаның 29-ында ма 30-ында сол семейлік бір аққулармен хабарласып, олар айтты, осы Амина деген өскемендік аққу келе жатыр 15 адаммен, сені ала кетеді деді. Сосын мен қуанып жаңағы жаңа боран басталып кете ма деп әйтеуір павлодардан өтсек әйтеуір дала тынық екен. Содан кейін жаңағы қоңыраулыға барар кезде семейден ол кісілер өскемен келе жатып, семей жақтан мені алып кетті. Жаңағы енді ол керуендер енді көзбен көрінген нәрсе ғой, талай керуендерді атқарды. Сол кезде адамдар жаңағы әйелдердің бәрі дерлік шалбармен шыққан, қыс қой, қыс болғандықтан бастары бәрі жабық, бірақ дубленкаларының халиктерінің ішіне бәріне жаңағы шалбар киіп алған. Ең бірінші кеңгірбай атаға тоқтадық, мен енді өзімше бақылап қарап жүрмін қалай кездеседі. Сол кезде кеңгірбай атаның басында көбісін дәретте алдырған жоқ, бірден атаның басына алып кірді. Дала омбы қар жаңағы жолы бар екен бір жақсы. Сосын жаңағы 5-6 әйелге өзім әңгімелесіп отырған ол кісілерге айттым, мына аталардың басына ондай кіруге болмайды, ешқандай нұр алмайсыздар, сіздер ешқандай қараңғыдан арылмайсыздар, дәрет алу керек міндетті түрде. Жолда тамақ ішіп келді, жол бойы тамақ ішіп келді, арасында ұйықтағандар да болды. Енді ана кісі қаншама сол кездің өзінде 2014 жылы ол кісі ашылғанына 15 жылдан асқан ба, сондай осы жолда біраз жүріп қалған кісі екен. Содан кейін жаңағы әйелдер әйтеуір бірден түсініп құлақтырып халаттарын алып шыққан екен, суға түскенде киеміз деп. Сол халаттарын үстіне киіп алып дәреттерін алып әйтеуір атаның басына солай кірді. Енді осындай жағдайлар көп, негізі ата жолында көп жүргенмен аққулар ондай нақты осындай тазалыққа аталардың басын ластамау керек, аталардың басына тазалық ұстау керек дегенді көбінесе керек қылмайды да, көбісі осындай қалай болса солай, әсіресе әйелдерді сауырып алып барып жазда да көрдік. Жаздық уақытта барған кезде көбісі, өзіміз бөлек барған кезде де көрдік, қолдары ашық, жеңдері ашық, аяқтарында дым жоқ. Ол кезде ақпарат түсті ғой, киініп аяқ бәрі бас бәрі. Ол кезде
Енді әу бастан ақ сонда негізі жоба берілді ғой. Енді қарап, ақпарат былай болды. Сіз енді дұрыс сұрағыңыз, сіз енді не қосын оған? Кезінде осы, мен ана Қызылордада басында бастаған кезде, сол кезде мен енді шықтым, мынау дұрыс емес. Енді өйтіп бала кезін көрген ғой. Қолдары тынақтары сояудай. Ағылайды дейді, енді сендер автобуста шалбар киіңдер де, қалған жерде киініңдер деп айтты деп. Айтып сұрап қоймаған ғой енді. Қаншама қатындар біз анау етекке оралып жүреміз бе деп. Ол кезде деген етек деген дұры бір құр кімі не болды да? Сосын сол кезде мен қарсы шықтым. Дұрыс емес. Сендер мына болмайды мынандай не қылған. Сен пұттарыңды ашып неге қалай жүресіңдер? Сендер автобустан қуып еңкейіп тоңқайып түсесіңдер, біз қарап отырамыз. Мен соны бастадым. Сіз айтпайтыныңыз жоқ дейді да маған. Сөйтіп неше тұрмын. Сонан басталды, қолдар тырнақтай сөйтіп. Сонда мен таңғалатын сөйтіп жүріп, аналарының шығарған батасы деген керемет жұрттың ішінде ойын тауып тұрады да, бұл неге деген сұрақ тұрды да, сөйтсем, ол Алла Тағала берген екен нұр. Мысалы, ауылға ол қандай жағдайда өмір сүрсін, қандай не болсын, ана тұрған тағдырмен жазылған нәрсе келді, сол нұрдың арқасында ол енді бүкіл мына осы қазақ халқының рухын оятты, ана амал орындады. Бірақ енді соның өзінің шегі келді, енді халық мастықтан тұрды, шариғат деген не екен, діннің бар екен елді, әруақтар арқылы Құдайдың барлығына көз жетті ғой енді. Мысалы, әруақ арқылы бізге түсіндірді, Құдай бар екен, бәрін бақылап тұратын, соған келтіргеннен кейін, енді біз әрі қарай енді осыны деп қорқып, біз енді шариғат менгер бәрі жиналу керек еді ғой. Бірақ оның бірде болған жоқ. Біз әруақты Құдай болдық. Болды, әруақ айтты, не қылды, бізді қолдаса болды, зираттаса болды, сол ұғымды қалыптастыра берді, қалыптастыра берді. Оның есесіне әруақты шегіліп тұрып айтты. Ана дейді, енді путыңды деп талай батырлар үсті, қамшымен, немен қылышпен тартып жіберсең, немен жабасың путыңды деді ғой. Абырой, немен жабасың деп тұр. Ал сөз емес қой, сөйтіп тұрып айтатын тұғын. Осындай сөздер айтылды деген. Қана шүлдірлетті, тілің дұрыста, соның бәрін аянын көрсетіп отырды, соны енді мен енді ана бала кезін есіткен құймақ анам айтылыс орындау керек, мен орындауды бастадым. Бірақ орындаудың өзі менің өзімде де қырғын соғыс болды осы әзірет әйелдердің, өзіміздің әйелдің, мына өзімнің әйелімнен болды бірінші намаз. Қол мына жерден ашық, қолың жапты десем, келінші айтады, ана біздің ана дүкенде дейді, мынандай қала түсіп жатыр екен дейді да, бәрі жалып бар, ордағы кендерім соны алады да. Соны тозған күтіп жүрдім де, әйтеуір тозар деп. Сөйтіп, ақырында әйтеуір жеңіп жаттырдым айқаймен. Қоймайын, қуып жіберемін, не қылып жіберемін, сонда жындылық керек екен да. Сол кезде не болды, мен жынды болдым да, былай айтқанда. Айтты ма, қайтпаймын мейлі. Маған мен бәрібір дейтін маған, ана істеуім керек мен. Көне. Сөйтіп жүргенде айтатын, сен өзің дейді, ас-аяқ жоқ көрші дейтін онда. Біз сонан деді, соқ сөйтіп түгі де жоқ. Кейіннен осында ол келді. Етек солды, ол да солай болды. Ақыры сосын маған көрді, енді мәсігейгіз аяқты деді. Бір үлкені бар, кимейді тұн деп. Соны айттым анау көріп. Мектеп директор болған, сонда ақымыз бар еді. Өзі пенсияға шыққан зейнетке. Ай, сіз ау сол, аяғыңызға сыйғызбай не қылып тұрсың деп. Бір ақы бар, үлкені кимейді деп айтты. Жоқ, қайдақ мен кимді. Ақыры солай сөйтіп кетті, ол тасып кетті. Осылай болды да, мәсінің өзі сөйтіп үйреттік қой, сөйтіп біздің топ қалыптасты. Оны мен енді осыны Қызылордада еттім. Қызылордада неғын кезде айқай тұғын. Келеді де ордаға келеді де шалбарын тісіне бастайды. Мына тақуа ізденіп жүрген небір еркектер келді. Тарихаттан келді. Солар келді де сол жүрді. Бұл жерге айтып бұл жерде ана үйленбеген саған әруақ өзі қосады, өзі сондай ғой. Сен осында қаншама жесірлер бар, қаншама жүрген осыны барында бір бірін қосады, солар арқылы бақытты боласыңдар деп. Бірақ өзі біз тазалық арқылы бақытты болады деген ол ой болмады ғой. Сөйтіп жүрді, ақырында не болды? Бір күні сөйтсе, олар енді қанша деген өмірім, менің ана ақбұлам сыртына адам салып қойған екен. Бір күні айтты, сіз отырыңыз дейді да, отырды. Қаншама жігіттер. Біз зерттедік дейді. Мына шайтандармен біз бола алмаймыз дейді. Не болып қалды десем, олар көшеде пәлен жерде анандай жүріп, пәлен деген деп арзан едім ғой. Олар жалаңаш жүреді көшеде. Тек ордадаған сенің алдыңда кірмейді. Мен ордадан шықпаймын ғой. Сосын жарайды дедім, онда маған ешқандай де жоқ деп. Сонымен кеттім. Осылай жаңа қалыптасуға болатын еді да. Сол болды ақырында келді да не істеді? Мен ағылды екеуі ұрыстырып қойды. Ол не болды? Тоқтамай сөйдеді бізді, зорлап сөйдеп қиындырып қояды. Біз жұмысқа барайын десек, шеше ол айқай жатқан, ордада сондай жатқан, қолға қарған деген сон сияқты нәрсе болды. Сол кезде енді мен айттым, енді мүмкін емес, ал енді ағылмен басқаша түсінер айтсаң айтып, содан кейін бір айтып келді, айтып келгеннен кейін қарасам, ағыл айтты, тоқ көргенде қатын ба деп. Соншама неме майдалана береді. Енді дұрыс ағылдың несі, біз қалайда қарапайым түрде әйтеуір өзі әркім өз ақылмен табар, әруақ солай айтпаң ғой. Біз өзіміз жетелейміз, сен тек көтерсең болды.
қалайда халықты көбірек қамту болды да, ол дұрыс қой. Бірінші саты. Иә, бірінші саты халықты қамту керек, ана осы Құдайдың бәрін әруақ арқылы түсіндіру керек, әйтеуір ана арамда нарысы ең болғанда ана дәрек деген нәрсені үйрену керек та, осы бар екенін тану солай болды ғой, қазақ екенін білу керек. Шында соған келді ғой, орыс та ашылды, кәріс те келді, шетелден іздеп келді, Германиядан келді, бірақ ол енді тағып алыпан құдайсыз құрай да сынбайды ғой. Құдайға тану үшін міндетті түрде тазалық керек, тақуалық керек, біздің балалар жоған ізіне түсуіміз керек қой соғандаған. Міне осы жағын үзіп тастады да, керінше әбілеске қызмет жасап алды. Қазір бүкіл отырған аққу сұңқар дегеннің бәрі, ана сұңқарға қарасаң керуендер жалаңбас жүреді. Бізге сол жалаңбас отырғанның кезінде маған тапсырма берген жалаңбас адам отырған кезде ана еркек отырған құран оқыма дейді да, ана отыр ана келіп бата беріңізші құран оқыңыз дейді. Е не дейсің, көрдің бе соны? Ана білім істеген білмей істеген бізді сонда біліп күнәсі деді да, өйткені құдайдан үйретті ғой, ескертті ғой, енді оқыма деді. Андай оқымайын десең анау, оқиын десең осындай, отырған жерде отырады да келеді да, анау құдай тамақ дейді да, анау міне өлік болсын келеді де, көшеден келе салады, басын жапса жалаңбасып ал тамақ болса құран оқы дейді да. Міне міне біздің қасіретіміз осылай салып салып әбден іблис бізді әбден соған қазір жеткізді. Осыған қазір міне мына мас қапшылар да келіп жалаңбас келіп намаз оқып отырады, жалаңаяқ келіп намаз, ол болмайды дегенге түсінбейді, қай жерде жазылған дейді да, көрдің ба анау не қылып қойған білімдердің, жазылған білімдердің әні жоғалтып жіберген жоқ қой, ол енді кітаптарын жоғалтып жіберді, ол бір жерде көмілді де қалды. Соны ясовоның бір ақ сөзбен айтты ма, патша менен қойшының киім бірдей болсын деген, жалаңбас намазын қапы болады деген, сол сөзің жетеді ғой енді. Бірақ оны біз ясовоны ол құраннан деп оны ескертпейді, оны неғылмайды, оның бәрі имам ағзам айтпаған енді анау неғылмаған деген сияқты осылай кетті халықты. осы неқылды енді осылардың барлығын үйрететіні ата жолы бізде тұр ғой, кірді бізде тұрғаннан кейін біз оны үйретуіміз керек еді, соны халықты осыны құтқаруымыз керек. мына масқарашыларды бәрін түзететін ата жолы болу керек еді да, өйткені ата жолында сенің масқарыңда тұр, ата жолында сенің будаңда тұр, ата жолында бүкіл христианство тұр, ата жолында бүкіл мына тәурат жаңа завет бәрі осында тұр, ата жолында қазақ дәстүрінде әлемде жоқ дін жоқ бәрі тұр. сенің анау тұрған индиядағы бүкіл чакра ненің бәрі қазір мен жазып алдым, бәрі осында тұр, бәрі сонда тұр, сол құраннан тауып тұр да, құраннан тауып тұр, оны бір астарлы тұрды да, біз оны нені жеткізбейміз. сен осының бәрін біз біріктіретін, біз ата жол осындай шығу соған соңынан алып келді. қазақ ішіндегі тегі ішіндегі керімен бәрі бірдей болғандай, мына тегінде барлар, оларда дайын кітап, оларға ешқандай ақтар, бүкіл ана арабияға барып ана сүннеттердің бәрі ақтардың қажеті жоқ. мысалы сізге де сондай атаңызда тұр ма, кітабыңыз дайын тұр, тек жалғансаңыз болды, әруақ көтерілсін болды, бір түнде сізді үйреткен. осындай жағдай өз басымда да болды. мен түніменен бір тілді оқып жатырмын, таңертең тұрдым да оянып алып ойладым, енді мен қай тілді оқыдым мұнда, түсінбеймін да. өзбектің тілін жақсы білемін, өзбектің тілі біздің бала кезімізден қазір өзгерді. қазіргі қарап отырсам, біз өзбектен көп келді, күріш алатын да, әкем қырық пышақ болып солармен кәдімгі саудаласатын да, соның сөздерін білемін ғой, үйде жататын 4-5 күн деп, ана бала кезде құймақылап қалған қалып қояды. қазір өзбектің сөздері бөлек, өгіздегі сөз бөлек тұғын. қарашы ана өзгерді үндері, бірақ оны қарап отырған жоқ қой, ана біз таңбамен сақтаймыз деп ақымақты жасап жатыр ғой. ол таңба емес, құдай өзгертеді ана немен, нәсілменен. сол өзбектікі емес. енді мынау мен өзім мынау көлік жөндеу саласында түріктердің компаниясында жұмыс істедім, түріктердің сөзін түсінетін болдым жақсы, бірақ ана сөзді түсіне алмадым да. бұл қалай, ол емес түріктікі емес, өзбек те емес, демек ол қырғыз тәжік ешқайсысына ұқсамайды деп соны қойып қойдым. сөйтіп отырып бір күні сәни дәптерді отырып алдыма қате сияқты өзім ойыма келе береді да, дұрыс аударған сияқты алдым да шағатай тілін оқып салыстырып отырсам мынаны білемін дұрыс емес дедім. өзім өзім ойыма келіп қалай білемін десем, сонда есіме түсті, маған сонда бір күн шағатай тілін оқыған екен ғой, енді шағатай тілін білемін мен. мысалы шағатай тілін оқып отырып оның қатесін алдым, түсінемін ана сөзін, ұғымын, ана санама салып тұрады да, ана сөзі немен байланысты екен. міне ол сонда не, сонда ол не, мен ата бабам болған әулие болма құлбайды оқымысы болған шағатай тілін мен алып та соған жалғап жібердім, я болмаса бір әулие ясовой бір жалғап жіберді да, сол жалғанып кетті ана кітабында болды. тек енді мен оны зерттеп не қылатын болсам, мен шағатайдың жұрттың анау ғалым анау қаншама жыл зерттеген ғалымдардан мен әлдеқайда артық білемін да, өйткені маған оның жауабы келіп тұрады санама құдайдан. міне осы сияқты әр кәсіптің де әрінің өсінің. сондықтан енді қазір қарасам
қазақтың кәсіпін түр-түр меңгеріп алды ғой дұрыс. Өнерде ол мен ел биліктің несіне мен ешқандай нем жоқ. Өнер, но. Бірақ солар қазақтар неге тез меңгеріп кетіп жатыр? Неге тез меңгеріп кетіп жатыр? 250 мың зерттеп неғанды қазақтар бар болғаны 2,5 жылда меңгеріп кетіп жатыр да. Ол қайын. Ол сол нәсілдің жалғанып жатыр. Біз онсызда мына ағылшын болсын, басқаның нәсілдер қана өнер алқынан алып отырмыз ғой. Бізге енді оның тілін білуің қажет жоқ та, өткен ертең ағылшын тіл деген не деген тілді сен ана кәдімгі аппараттар шығады да, саған құқықтың кәдімгі сонда сөйлесе береді қай тілде. Сен қай тілде сен атыңдай португалсың ба, ана кнопка басасың да, сен португалдан сөйлесіп тұра бересің да. Біз соған келдік ғой ғылым деген. Оған бізге мұқтаждық жоқ қой, қазір соның бәрі ағылшын. Енді соларды ағылшын тілінен ол философиялық тұрғыдан меңгермесе, ол тілді меңгерген болып есептелмейді. Мен орыстың білмеймін, өйткені оның философиялық түрде мен Пушкинді тікелей түсіне алмаймын, Абай арқылы жақсы түсінемін аударған. Яғни орыс тілін білмеймін. Сен сол келіп тұр философиясын білмесең, ана ойын білмесең, сен тілді меңгерген болып есептемейсің. Құрашин тұрмыстықтан міне осындай осындай ол ойын меңгеру үшін сол ана ойшылдарына жалғану керек. Енді орыстың ойшыл ғалымдарын, ғұламаларының бәрін ана оп, еп, менделеп деген бәрін ажыратып қазақтың ішінен шықты біздің ана әбілістің ұрпақтары. Сендер ана қазақтың тегін айналуың керек, оп деп табыстаңдар деп ана жіп үзіп тастады. Енді ол жіп үзіліп саған мен адамдар бәрі саған тамақ ішпе деп мұны алып тастаған сен бәрі іздейсің ғой. Саған анау тамақты анау дайындап бермесе сен бәрі көшеден бір жерін алып жейсің ғой, баланы бермеші тамақты. Бәрі басқа жерден алып жейді да. Сол сияқты біз хайуандық сипатымыз ғой. Енді адамды ана орыстан ана жіп үзгеннен кейін біз еріксіз түрде біз ана балдарымыз ана Қытайға жалғанып, сен балаңды әкеңнің атыма тақ қой. Я болмаса барып ана түрікпе жалған, солай жалғанып кетеді да. Біз ана ізін айырып қаламыз. А сол ізді меңгерген біздің ата бабаларымыз тұр ғой. Ғұламалар тұр, қаншама математиктер өмірден, физиктер өтіп жатыр. Осылардың бәрі кезінде сол орыстан білім алды ғой, соның содан пайда болды. Біз ағылшыннан алған жоқпыз біз. Біз Қытайдан алған жоқ, біз орыстан алдық қой. Бұлағы сол ғой. Ең сол өзің сушкан құдаңға түкірген деген сол емес па? Сен оғың кейбің дасын маған қосып келеді. Бірақ оны түсініп отқанында жете жоқ қана отырған. Қаз бен Иса, Абзал, Құспан, ана отырған, ұнайған, ғалым отырған, ана ақын жазушылар шыр. Ақын жазушыларында неге көбісе, қарасаң ақын жазушылар сонда оғың ебін қысқартып ады. Ойлайсыз ба? Өйткені олар, ана қазгуды оқып алып, кезінде не ашар, ананы оқып алып та, қалам ұшымен не алып та, ешқандай ол жер қазбағандар. Олар маңдайын терін шығынғаны көрдің ба? Нәсілдің өзі сонда. Олар онсыз да қара нәсілге айналды. Сонда қауіпті ақын жазып тұр, ақын емес Құран деген, ана ақын жазып тұр, дінді меңгермейтін болса, бірден қара нәсілге алып кетеді. Қазір жалаңбастықта, ана Мұхтар Шахановтың бәрі, қара нәсілдіктің бәрі ақын жазушыларда тұр. Сол анау қалам иелерінде тұр да, қаламгерлерде. Бұның бәрі ғылым ғой енді, өмірден болып жатқан тәжірибе. Көрдіңіз бе? Сен жаңа ата жолының жаңа айтып отқан осындай бір бүлдіріп жатқан, бірақ бүлдіріп жатыр дегенді енді анау сізге сіз арам тамақ қана еркек махаббат асқан қазір махаббат жоғалған. Махаббат жоқ, әйелдерде жоқ махаббат. Мысалы, әйеліңізде сіздің қанша неғым сіздің әйеліңізде махаббат жоқ. Оған келіспейсіз, жоқ мен жақсы көреді дейді. Ол жақсы көру деген ол онсыз да дүниеде тұрған жақсы, бай ем екен анандай. Бірақ сізді ол махаббатпен жақсы көрмейді. Ол махаббат. Сіз айтып отырсыз, мен жақсы боламын, мен текті болуым керек, мен ата боламын, меңгеруім керек, маған таза тамақ қыл, сіз ана, сен маған басыңа орамал тарт, білезік тап, маған тамақ бер дегенге, ол саған түсінбейді да. Атасы жүр деп ойлайды. Жақсылық, жақсылық түсінбейді. Міне көріңіз ба, жақсылықты түсінбейтін нәрседе махаббат болмайды. Махаббат деген ол жақсылықты түсінетін, жамандықтан жиренетін адамға қасиет қой. 99 сипаты бар. Махаббатты 99 Алланың көрген есімі деген сол махаббаттың аты ғой. Махаббат деген сол. Сол нәрсе жоқ онда. Ана келген жаңа келіп отқан жігітті еркекті айтып отырсыз. Балаң ана қызың жазылады. Сен сүйіп тамақ бер десе оған келісіп отқан жоқ. Өзінің қызына махаббат жоқ. Көрдіңіз ба? Қалай өбісіне қан. Бізде қазір жоқ сондай әйелдерде махаббат, еркекке деген махаббат өліп қалған. Жоқ. Міне тәкәбарлықтан жүректің тас жүрек қылып айналдырып қойған. Махаббат құрып кеткен. Біз бұны еркек бір бірімізде махаббат деген жоқ. Сондықтан енді қазір осында келіп отқандардың еркектерге қараймын, көбісінде мақсат жоқ. Мақсатың не десең, осыны қыспақтан шығайын, осы жолым болса екен, дүние тапсам екен, былай екен дейді да. Болды, өйткені оның шектеп махаббат жоқ. Мен неге еркек болып тудым? Маған жау жауып жатыр осы. Осының мені осындай болып жатыр екен, соны мен де қамшыдан меңгерейін, бір адам болса тазартам, қуатын берейін деген бір күнде ондай не шықпайды да. Аз көрмейді. Бар арасында кездеседі. Ырза болып қалған, бірақ әлі бекітші
қағып кетпесін жолдан деймін де, біз сен жолдан тайдырып кен. Міне, осында қазір бізде махаббат жоқ. Назарбаевта махаббат өліп қалған, ол дүниемен неғылам дедім ба? Бірақ сол Назарбаев өзінде оған айтатын адам жоқ. Маңдайына неғып тұрып айтатын бір ақсақалдар жоқ та. Махаббат өліп қалған. Махаббат неге? Ол сен кеше ғана осы ақ жаулықты анадан Америка Райымбек атамасын сұрап алған едің ғой сен деп. Сонда мен келіп едім ғой. Саған Құдай бермеді ғой, астындағы салы осындай болды. Соның бәрі нұрдан пайда болды ғой. Сен сөйтіп отырып енді ата-бабаның жаулығына қарсысың. Дәстүрін жоғалтып, жетімін санасын жауып тастап, қаяқтаған енсің неғып отырсың деп. Міне, осы айту керек еді. Қата алмайды ешкім. Ана отырған сол өз несін бізді құдалап жүрген кінәлі ана мәсімптан басқа махаббат жоқ оларда елге деген. Оларда тек қана ана тұрған отырған орнына, тағына соны алды болды заңмен деп. Прокурорлардың талай өт, ай неге соттайсың? Бұл деген ата жолды ғой дегенде, заң бар ғой дейді да. Мен де намаз оқимын дейді. Өліп қалған, онан қандай прокурор айыптау шығады? Соты анау деген анау не соттады? Кімді соттады анау? Исматулла Мақсым не үшін соттады? Махаббат жоқ мінекей, өзін-өзіне. Ана отырған жас балдар терроризмде ойнаған, оған терроризм кім кінәлі? Соған кінәлі ел биліктің өзі, соған масқаршылар, оған осындай біздің саясатымыздар, олар шырылдатып 25 жыл қалып тұқым құртыпады. Міне іблистің несі? Оны басқа жолы болар еді ғой. Соны терроризм қолдан дайындап жатырмыз ғой. Сонда кім? Осы өзіміз біріміз. Неге? Егер де анау аруақтық қуат бір-бірімізге жалғатын болса, ешқандай қазақ террористігі ол тіптен анау масқалың өзіне жеңіп кетеді. Не мен соншама деп мына арабтың несіне болады. Мен қазақша намаз оқимын деп шығады да. Мен қазақ болғым келеді деді. Қазақтық несі пайда болады да, соны деусін біздің саясатымызда ел білімнің бәрі соны әлі соғысы болады. Оған мына біздің ақын жаны Дулат Исабек Мұхтаршан солар көмектесіп жатыр. Олар өздері ұлтшыл, бірақ қарап отырсың солар. Ана елбасының алдына келіп неге солар айтпайды бәрі қарсы? Ей, латын таңба деген болмайды, келіп отыр. Неге іздейді? Айтып отырсың. Бейжінде жатыр, Ленинградта жатыр мынау, Петербургта, Стамбулда жатыр кітабы. Біздің кер бабамыздың анау ненің арасында жатыр дегенде орыстар айтылады, иә біздікі анау бабы деп. Соның арасында кер жазған бал таңба. Бірде бір қалталы бар адам біреу шықпайды да. Ай неге соны дайындап біз неге жүрмейміз ата жол? Тауып әкелмейді. Неге біз соншама миллиардтаған ақшаны шашып құртуымыз керек? Ертең соның бәрін қайтын, ой, ол пәленшенің деп бір бірімізді түртуіміз керек, а неге ол алдын алуға алмайды? Айтылатын Сауран деген қалада соның кілті жатыр, қазуға болады десе, біреу қозғалмайды. Себебі неге? Махаббат жоқ, бәрінде дүниемен бәрін қалғанда, бәрі қарақан басын ойлайды мұны. Тек қана осы бүгіннен аман шықсам болды, мен ана балам, ертең сенің балаңды да, басқаңды да, дүниеңді қалатын бір мезетте тартып алып қояды. Құранда тұр ғой, Харун деген бай болып, ана бүкіл қазынаның кілтін беріп, ей сен мұнда, жоқ мен бұны біліммен таптым деп. Сен қойсай деп қалғайтын болмаған, соны таяқтың түзі жер жұтып кеткен бүгін сарайымен қосып, алтынмен бәрімен. Міне. Осындай ғой, жер жұтса, жерден шықты ғой соның алтын қазынан байманың, жер өзіне қайтын тартып алады да. Жер анаға тапсырма берсе, болды. Сен бар дүниеңді жер ана өзі тартып алады да. Ол тартылыс күші сол физикалық соған бағынамыз да. Анау сендер қалтаңда ақшаң өзіне өзі шашыла бастайды. Дүниең өзіне жоқ, малдарын қырып қалады. Бағын не істейсің? Алады да сосын бір жындарға тапсырма береді. Ол келеді де сен гипноз қалады да сенің ақшаңды шастырады. Кім мына ақшаңды неге салды? Соны білмейді ғой. Қандай байың болсын, Құдайдың құлында бәрі есептеліп тұр да қазір. Ана алтын күміс тастарын бәрін ол лабораторияның өзін осыны қазақ жерінен емес шетелден әкеліп оларға келісіп ақша беріп ана несін түсіндіріп біздің ана қазбайлықтарына сөйтіп ақша тауып жатыр. Оны бірақ Құдай білмейді деп отыр да. Қайақтан білмейді екен? Ана арамнан жаңағы өзінің балаңды құртады ғой. Тоқта деп айтатын не жоқ та ол. Оны айтқыздырмайды. Біз көңіл терезіні айттырмайды, басқа жерін айттырмайды. Біз амал жоқ, сендер өздерің осындай орда келгенде сөйлесіп айтып қаламыз бір жарым адамға. Сөйтіп қазір мына YouTube-ке неге таратып жатырмын? Соның өзінде де анау осының бәрі сынап, ел биліктерді осы жақтың сынап айтылды. Сөйтіп отырған кезде ешқайсы тырп еткен жоқ та біреу не ғой. Сөйтіп еді анау сол елбасының қойған інілерім анау ненің кінібінің орынбасары. Сол келді де менің артыма қайтып аңдуға түсті. Ең ақымақ енді ертең оны осын Құдай жауап береді да ал көрсет сен. Ал көрсет, енді көр, енді сонда ертең шырылдатып мен көрмін ба? Мен себепші болып отырмын да. Ананы түрттім, ол келді де менің соңыма түсті, ертең шырылдатып баласын мүгедек қыла ма, басқа қыла ма, Құдай өзі біледі ғой енді. Оны шырылдатады ертең. Оның Назарбаевтың інісі екеніңді айтсын Құдайға. Ертең елбасының өзі баласынан айырып қалайын деп отыр да. Ертең немерелеріне қауіп төніп отыр. Айтқанын түсінбейді. Түсінбейді. Осы қасірет келді. Міне қазір қызылдана күнменен
не ай кезесе қызыл ұят бөлінді. Мына Шәкәрім атаның ұждан деген деген ұждан деген ол періште деген. Ол саған ол сол Қытай елінде ұждан деген періште па, ол ешқандай оған кедергі жоқ. Тауып тас оны үйге кіріп келе береді. Ай, сен не істедің кешедің деп. Мына сұрақ жауап деген. Міне сол әңгіме сол басталды енді міне. Қазір соның таң хабар берді. Кешегі ай тұтылған кезде қиямет қой. Қиямет тылсымның қиямет. Сол кездегі де әруақтар көтеріп көкке көтерілу керек. Жалған есік ашылды. Ана көрдің ба? Көктің есігі ашылды. Ай мен ең. Ал өзі не пайда болды? Коридор. Соның көріс көтерілмей қалды дейді. Енді ол әруақтар ызаланады ғой, көтерілмей қалды. Енді ана ызаланды. Сосын енді ертең сенің бұл бұрынғы өмірің әкең ғой. Анау тұрған батыр атаң ғой тұрған. Ол не істейді ертең? Осы болмасаң жоқ бол дейді да сені келеді да түйрейді найзасы менен. Бауырыңнан бітті, бауырың шірейді, я басқа не істейді, я құлатады. Не істейді? Біреу келіп та ата жонсып, әруақ қайда болмайды деген ғой, қыздар айтып, туалетте болмайды деген ғой. Әжетхана болмайды деп. Әжетхана сөйтсе, оның арамдығы бар екен. Әжетхананың ішінде темекі шексем, әруақ білмейді екен деген. Ана деп келдім. Сөйтті әжетханаға кірген, темекісін тұтқан кезде қолынан қағып жіберген. Ол шешініп отқан, ол төсегінің ішіне түскен. Оны алам деген жаның бәрі күйген ана әбден. Соны ашуланып келіп тұр деп та сендер өтірік айтыңдар ғой, әжетхана жоқ болайын ғой деп. Сол сияқты мен енді. Көрдің ба? Ол әруақ деген егер де не қылатын, қолға алатын болса, Алладан үкім түсетін болса, сен тырп еткізбейді. А бір кәріс болды. Сонда соған айтты, осындай әңгімелер айтатын өгізді мен әруақ басамын. Соған бір күні келді да шіреніп келді, өгізде мына Жигули деген бір керемет нәрсе ғой. Мына мен Жигули алдым деп сөйтіп кеткен. Соған бір күні екінші күні істедік. 300 метрге несін Жигулиін сүйреп не қылып тастап, переезден сондай аурухана жатты. Барып сұрады, не болды, не болды десе, мен дейді, қана келіп перезге тоқтадым дейді. Шлагбаум жоқ қандай. Сөйтіп тоқтап тұрған пойыз келе жатыр. Сөйттім де алдында темекін тұтатын дейді мені алып. Соны ұмытып кеттім, сұсын неге салып жүріп кеттім. Ааа деген кезде есім жиынды келіп қалды, ана іліп алғанда 300 метр лақтырып жібердім ғой міне. Тағы бір кәсіп болды, оны кәсіптер әруақтың біздің қазақтың ұрпағы ғой мүмкін. Тағы бір кәсіп болды, ол айтады, мына Жезқазған жолында келе жатырмын, түйелер өтіп бара жатыр дейді да. Тұрсам не болады енді? Соған сигнал беріп қалдым, дәуір бір бура келді де үстіне келіп жатып алды дейді машина үстіне келіп. Бар макста әбден бүтін жатып. Сол маған сынақ солай жалады ғой міне. Ана әруақта келді. Оған мына өзімнің нем бар бір құдам бар. Кезінде ол инженер болды. Мен энергетик болдым екеуміз. Сөйтіп бірге жұмыс істегенмін, соны келді Алматыда. Енді Ақтұзай дейді екен баласы, не екен жаңағы, кассир болып жұмыс істейді екен. Сосын екеуміз сөйлесіп айттым, енді сен енді жасың келді ғой. Мына әруақ осындай ата жол деген бар, мойындау керек, балдар кетің деп айтты. Тоқар қойшы дейді да, мына сен арамын тастаймын. Білесің ғой баяғыдай, қанша мас болғанның өзінде мен үйді өзім машина айдап келе беретінмін. Иә, өзі шопырын не қылады да, өзі айдап жүре беретін тұғын. Иә деймін, ол заман өтті ғой енді деп. Соны қоймады да ақыры, кетті. Бір жеттен кейін көз атыздай болып келіпті. Не болды десем, ана 520 деген автобуста келдім. Сөйтсе келіп ана қызылға тоқтаған. Тоқтағанда қайттан жүріп кеткен ғой. Қызыл жанып тұр. Бірақ ештеңе жоқ. Сөйтсе ішіндегі айқайлаған. Дурак, куда едешь деп. Оған қарамай кетемін. Папа, тоқта, қызыл жанып тұр. Баласы айқайлайды. Тоқтамайды. Сол соған дейді, ал мына не сөйтсе ар жағында бір гай тұр екен дейді. Жол, жол полициясы келіп қолын тоқтатты. Сосын айтты, сен ақымақсың ба, көріп тұрмын ғой, сен тоқтадың ғой енді ана қызылға. Сөйттім, неге жүріп кеттің деп. Сен ауырсың деп, ана несін долдырдан өтті, бұл несін алып алып тұра бастын. Бұл қалай дейді, тық құлағым шың ете қалды, ештеңе білмеймін дейді. Не істегенім деймін, міне деймін әруақ деген сол. Әруақ деген сәмелетіңге деп мінген бірге. Керек па сенің сәмелетің бәрі мінген да, сен ана штурманға тапсырма береді. Ол гипноз сияқты. Сен сосын жерге қарай өзің бұрасың. Кеше ғана қырылған дегенің бар, Шымкентте құлаған алдын ала ескерді. Шымкентте құлаған ылғи кінібінің адамдары ғой бәрі. Солардың бәрі айтты, арасында сен кітабын оқыған бар деп. Міне әруақтан қалады. Шымкентте қашан құлады? Құрды ғой, 20-27 адам кетті ғой, 50-27. 2012 жылы ма, не жылы? Міне соны ана бір баланы шоттан алды, 6 жылға. Міне осында пограничниктер. Иә, пограничник болдың бәрі кінібі ғой енді. Сосылардың бәрі айна сосын бір қатысы бар ғой. Сонда әруақ оңды да сондай сынақ салады. Соның бәрін анадан көрді. Осында осындай қазір енді ол көбейе береді, көбейе береді. Енді ертең сәмелет жоғалып кетеді деп жатыр. Қаяққа ол? Ол кімді дайындап жатыр ол? Кімдер арамызда жоғалып кетеді? Бұның бәрі сынақ айтып жатыр, қаншама белгісі бар. Бірақ сонда да арпалысып жатыр да. Біз заңменен бәрін реттейміз. Біз анау 30 елдей боламыз. Біз мына не алсақ, енді анау ел билікті ауыстыра салсақ, біз бәрі ел билікті ауыстырғанмен Құдайдың ойын ауыстырмайсың ғой сен бұл пікірінді. Құдайдың бізге деген көзқарасын сен ауыстыра алмайсың ғой. Сен әбләзіпті алып келді, жақсы сыр әбләзіпті, бәрі де елдің қамын айтып жүр. Бірақ сен Құдайдың ой пікірін ол ауыстыра алмайсың ғой. Демек сен ауа райын өзгерте алмайсың.
Құдай ертең жаздың күні қыс қылады. Қыстың күні шөл қылады. Ал не істейсің онда? Енің малың, тамағың болмайтын болса, қырыласың ғой қайықтан. Қашанғы сен алақаным жаясың? Міне осының бәрі ал Құдай ғой жерден өсіріп көктеп түсіріп береді. Бізге бейбіт заманды да беретін, бізге мына ұрпақтарымызды да көбейтін Құдай ғой. Бүгін мен ата жолын, осының бәрін береді енді, айналып келе осы ата жолында тұрамын.